Әлемдегі геосаяси ахуалға байланысты Байқоңыр төңірегіндегі туристік жобалар тұралап тұр. Дегенмен бұл бағытта қазақстандық турфирмалардың жұмыс істеуіне жол ашу үшін тиісті шаралар қолға алған дейді мамандар. Бір қуантарлығы пандемиядан кейін Сыр өңіріне саяхаттап келушілердің саны өткен жылмен салыстырғанда 20%-ке артқан. Аймақта бұл саланы дамыту үшін тағы қандай шаралар қолға алынбақ? Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Қызылорда облысындағы туристер жиі келетін аймақтардың бірі Арал теңізі мен Қамбаш көлі. Еліміздің өзге өңірлері мен шетелдерден келген қонақтар көбіне Көк Арал бөгеті мен теңіз табанындағы көне қалашықтардың орнын тамашалауға асығады. Соңғы уақытта аудан көлеміндегі өндірістік нысандарды көруге қызығушылық таныта бастаған шетелдіктер қатары артып келеді дейді мамандар. Олар көбіне бейнематериалдар әзірлеп, ғаламтор желісіне жариялайды екен. Сондай-ақ бізден шығып жатқан мысалы 9 үлкен заводымыз бар, жаңа балық өндіретін. Соғанда келуші, мысалы, алыс жақын Европалардан да келетін туристердің саны өте көп. Бұдан бөлек, Қазақстанның топ 50 туристік орнына келетін біздің ауданымызға қарасты Қамбаш көлі бар. Оның өзі мына көршілес аудандардан және сырт жақтан жылына 100 мыңға жуық туристерді қабылдайды. Пандемия жарияланған 2 жылда Сыр өңіріне ат басын бұрған туристер легі айтарлықтай азайған еді. Ал биыл олардың қатары 50 мыңнан асқан. Облыста өнеркәсіптік туризм бағытындағы жобалар енді қолға алына бастағанмен, медициналық және экологиялық туризмнің даму қарқыны жақсы. Мәселен, биыл өңірге 15 мың адам ем алу үшін келсе, 20 мың адам экологиясын тамашалауға қызыққан. Дегенмен, Байқоңыр төңірегіндегі жобалар бойынша әлде шешілмеген түйін көп дейді мамандар. Шетелден келетін азаматтарға құжаттарын тексеруге, құжаттарын өтінім беруге осы туристі мақсатты қыдырушыларға, азаматтарға 55 күн қаралған. Біз соны қысқарту бойынша әріптестермен, Ресейде әріптестермен бірге жұмыс жасап жатырмыз, оны 15-20 күнге қысқарту бойынша. Сонымен қатар қазақстандық турфирмалардың қазір Байқоңыр шаһарында жұмыс жасау шектелген. Осы мақсатта да біз қосымша бірқатар ұсыныстар беріп, қазір үкімет деңгейінде бұл мәселені қарап жатыр. Арал ауданындағы екінші Дубай аталып кеткен Шижаға елді мекенінде түйемен жол талғамайтын көлікпен серуендеуді ұйымдастыру бағытында да жобалар дайындау жоспарда бар. Мұнан бөлек 10 тарихи мәдени ескерткіш абаттандырылады. Нұрлан Жақпеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Қызылорда облысы, Хабар 24.